Қайырлы күн ағайындар. Мына видеода қарап отқандарыңыздай, бұл жаңа кеуде қуысына торакоскопиялық шолу жасап жатырмыз. Одан кейін шолу барысында осы науқастың өкпесі жабысып қалғанын байқадық. Өйткені бұл кісінің алып жүргеніне 4-5 айдың көлемі болған, емделмеген жері жоқ, бармаған, баспаған тауы жоқ дегендей. Қаншама антибиотик алған. Сол айтайын деген, бұл жерде антибиотик әр жағдайда көмектесе бермейді, өйткені плевриттің жайдан жай пайда болмайды, оның себебін анықтаған жөн болады. Осылай өкпе жабысып қалған кезде біз өкпені босатып, қайтадан тыныс алуды жақсартуға тырысамыз. Мына жерде көріп отқаныңыздай, бұл кісіге алдында қаншама рет өйстіп суды алып отырған, бірақ әрбір су алған сайын қалталана береді. Сол кейбір қалташықтардан іріңде шыққан. Сол іріңде шыққан соң, бұл науқастың дене қызуы 38-39-ға дейін барып, бір айдың ішінде соңғы 10 килограммға дейін салмақ тастаған. Және де бұл кісінің бүкіл анализдері нашарлап, тәбеті төмендеп кеткен. Сонымен бұл кісі өзін ана өмірге ақтық сапарға дайындала бастаған, бірақ Құдай өзі әрқашанда ем береді, шипасын береді. Құдай қаласа, осы бүгін бұл кісі үйіне аман есен қайту керек өз аяғыменен. Сол себептен денсаулықтарыңызға салғырт қарамаңыздар.